әңгіме не туралы мына интеллектуалдық деңгей дегенді де ол әркімнен талап етуге болмайды анау қойшыдан жұмысшыдан сондай мақсат жоқ мүмкін біздің кинода тіл жоқ шығар мен қазақ киносында тіл жоқ деген келіспеймін біздің қоғамдағы басты бір кемшілік мемлекеттік реттеу жоқ дейтін аттың қай жағын қамшылар жағы қай жағын мінер жағы дейтінін білмейтін режиссерлар қалай түсіреді қазіргі мына тобырлық мәдениеттің өкілдерін режиссер ретінде танып жатыр бұл идеологияның ең мықты қаруларының бірі қазақ киносының тілін аздырудың алғашқы қадамын солар бастап берді менің тілімді менің ана тілімді қорлау ол маған дұшпандық Армыстар ардақты ағайын руханият бағдарламасының бұл жолғы біз киноның тілі деп атадық алдымен осы қабырға келген шешендермен таныстырып өтейін мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері белгілі кинорежиссер қаламгер сатыбалды нарыбетов ағамыз белгілі өнертанушы ерлан төлеутай бауырымыз белгілі киноактер Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері ұмар қиқым мырза біз жаңа мынау түйе ағаларымызды айтып кеттік шәкен ағамызды абдолла ағамызды ыыы қожықов ағамызды мынау бегалинді сол кісілер бастаған бағыт ұстанған бағыт қазір бізде барма? бар ма осы барлығы режиссер болып кетті ме елдің бәрі не болды өзі осыдан бастайықшы әңгімені қолыңызда сәл қаржы болса дүкеннен барып видеокамера сатып ал әйтпесе мын қалта телефонымен ақ фильмдер түсіріп ватыр қазір иә әңгіме онда емес әңгіме не туралы не туралы айтқың келеді тек той түсіру ма, жоқ әлде секекте тик ток дейд ма бір пәле шығып иә иә бір әртүрлі сайқымазақ нәрселер түсіресің бе бізде не не айтқан келеді көрерменге кино түсіргенд сондай мақсат жоқ көрерменді ойландыратын сенің анау қандай форматта болсын қысқа метражды ба толық метражды ба фильм болғанда көрермен шыға береді не айтқысы келді содан кейін ана эпизодта мынандай жоқ онандай емес айтқысы келді деп талас тудырып шығаратын дүние шықса міне сонда кино келеді сосын кейін кино түсірген нәрсенің кино емес қой көбісі шатастырады камераны қойып қойсаң мына кино деп ойлайды ал кино деген бірінші ондағы тағдыр адамның тағдыры болу керек Ана мен жүргенде сабақ беремін пәлен жыл болды адам тану біздің басты тақырыбымыз кімбіз біз қазір осындай сұрақ өзін өзі тану процесі жүріп жатыр ғой біз егеменді ел болдық соы соңда ә, біз енді өзіміздің портретіміз бет немізді рухани белгілерімізді тарихтың шаңында қалдырып жоғалтып алып енді енді портретімізді жөндеп жатқан елміз соның тағдыры кешегісі бүгінгісі ертеңін түсіретін фильмдер болу керек әйтпесе камераны былай үштағанға қойып қойып түсіріп тойды да түсіруге болады ойын сауықты түсіруге болады ол мынау голливудта интертеймент дейді ғой мынау ойын сауық үшін түсіге айналып бара жатыр мына қазір той бизнес дейді енді қой бизнес болуы да мүмкін Біз қазақша бизнес дейді үйлену туралы әртүрлі келінке сабинка дегендер шығып жатыр олар қандай рухани азық береді біздің көрермендердің көбісінің тағамын қазір өз қолыменен сол жеке студияда түсірілген жаңағы фильмдер жойып -e, талған төмен есіктен тең табалдырықтан төмендетіп жіберді шәкен ағамыздың кезінде қанша фильмдер болды шәкен ағаның мен әлі күнге дейін жақсы көретін фильм екен. содан кейін алдар көсе yeah. алдар көсе мен әлі күнге дейін таң қалам. сол кезде цензура деген мас масқара еді ғой иә yeah. атасы мен немересі братский могила дейді yeah, ғой yeah. соны yeah. алып келіп елге алып қайту керек іздеп барады ғой сондағы жолдағы оқиғалардың өзі қалай ол кезде олжас сүлейменов болғаннан ба сол қалай өтіп кетті әлі күнге дейін қалам. шәкен ағамыздың фантазиясының сосын ұлтқа деген өзінің құштарлығы махаббаты ғой кішкентай ғана төрт бес қана жаңағы жолдан үлкен бір тарихи трагедия әкесін жоғалтып алған бала шаңырағына қара шаңырағына әкесінің сүйегін әкеп қайта жерлеуге бара жатыр атасымен бірге сонда сабақтастық деген бар ғой аталар әкелер және ұрпақтың. ұрпақ ұрпақ сабақтастығы мен осын мен қазақ киносында тіл жоқ деген келіспеймін мысалы енді мына фильм түсіріп жатқан киноларында тіл бәрібір бар мына тарихи фильмдерде мен өзім өзім куәмін өзім соның ішінде жүрмін біз енді тілге қатты қараймыз мәдениетте де әдебиетте де осы бір ті айтқың да келмейтін әбден мезі жауыр болған мәселе мынау тіл қазір, қазір, ә қазір ә, шындығында да осының барлығын айланып келген кезде қарасаңыз осы мен ойлаймын осы цензураның жоқтығы баяғыда мысалы біз кейде мына өткен дүниеге оралмайықшы ол кезіндегі кеңес кезі ғой дейтіңіз, сол кезде аға мысалы киноның өзі тіпті радиодан немесе телевизордан айтылатын бір ауыз әніңіздің өзі қандай қиыншылықпен өтетін мысалы оспанхан ағамдардың жазған нелері газеттің өзі басуының өзінде қаншама цензуралар болатын қазір қарның ашады біздің жақсы жақсы киноларымыз бар жастар өсіп келді он шақты жылда елу шақты дүниежүзілік фестивальдерден жүлде алып келеді соларды біздің көрермендер көре алмайды өйткені прокат жекешеленіп кетті әңгіме сол одан кейін біздің фильмінің нағыз қазақы фильмдерін көбінесе түнгі онға он бірге он екіге қояды кім барады тұсаукесерінде біз жалынып жүріп кинотеатрларменен алты менен сегіздің арасын сатып аламыз қазақ фильм сатып алады содан кейін бір он күнге келісімшартқа отырады қазақфильммен жаңағы прокаттың басшылары анда санда телефон шалып біздің қазақ фильмінің туындылары қалай орд аға сіздің киноларыңызға ел келмейді дейді онда он бірде жұрт шаршаған кезде қал қалай келеді жұмыстан шаршап шалдығып жаңағы <гасширең> мақтанасыздар призлад дейсіздер жүлделер көп дейді қоржындарыңыз толық дейді а біздің мына фильмдер мен жеке студия қандай әдемі фильмдер келінке сабинканы әкім анау шықты солар көріп мее қандай миллиард ақша тауып жатыр да ол киноны көргеннен кейін жұрт не туралы қандай ойға кетеді көрді ұмытты шықты болды бір бір жарым сағат бірін бірі қыттықтаса да әйтеуір күліп шығады мына проблеманы ұмытады біз қандаймыз кімбіз деген сұраққа олар жаңағы фильмдер жауап бермейді ал енді сөзіңіз аузыңызда қазір осы қоғамда рейтинг деген бар бәрін сол рейтингімен өлшейтін болды қазір иә ал енді бір тұрғыдан айтқан кезде бұл қолдан жасалатын нәрсе түсіріп жатқан фильмдердің қазақ бұны деңгейін рейтингімен өлшейтін секілді маған мүмкін біздің кинода тіл жоқ шығар қазір оған келеміз оның алдындағы себебіне мен жауап берейін музыка жоқ шығар мысалы біздің кинода дәстүр жоқ шығар иә жаңаы сіз айтқандай сабақтастық мысалға сондықтан біз көрермен жоғалтып жатқан шығармыз а екінші бір жағы деңгейдің өзі түсіп кетті ғой білдіңіз бе бі? мына интеллектуалдық деңгей дегенді ол әркімнен талап етуге болмайды ана қойшыдан жұмысшыдан бәрінен талап етуге болмайды оның өзінің де бір бағыты бар бірақ оны Дегін... дайындау керек қой иә дайындау көрерменді білдіңіз ба фильмдермен жақсы қазір мына сауық индустриясы белең алды қоғамда шоу шоу бәрі шоу сосын мына ритм осы былай болып тұру керек бәрі киноңыз да, да біз қазір сол ритимге түсіп алдық онда байып жоқ қой сосын мына сауық индустриясында ол бір өнердің мұраты ыыы ұлттың мұраты деген болмайды бұл тек қана коммерциялық мақсатты көздейді ғой мақсатты иә сосын жаңағы біздің осы кейінгі мына ыыы мен осы тоқсан алтыншы жылдан бастаймын тоқсан алтыншы жылдары бір осы бір, бір топ шықты мына фонограммамен ән айтатын осы жұрттың бәрі соған жалқырап кетті енді соны әуезе көріп сосын бұлар енді осы сол жиырма бес жылдың ішінде бүкіл саланы жаулап үлгерді ол бүкіл біздің мына руханияттың барлық салаларында сосын солар үлкен тұлғаға айналып кетті енді олар енді жалпы музыканы бұлар әрітіп шірітіп жіберді өте қатты ә, соққылар берді мына біздің ұлттық музыка болсын классикалық музыкаға болсын ә, содан кейін бұлар ана ә, мына оңай ән айту оңай болып кетті ғой мына фонограмманы қойып қоясың оны бір жыл бір күнде жазып алдың он бес жыл жүре бересің оған ешқандай сенің рухани ресурстарың жұмсалмайды жаңағы ына той бизнес да содан күніне олар он он бес мың доллар тапты артық ақша пайда болды да бұлар енді киноға ауысталды жаңағы мына режиссерлар енді режиссер деп айтамыз өздерін өздері айтады енді де айтуға мәжбүрбіз өйткені қоғам соларды режиссер деп танып қалды қазір сатып алдың ағаны мысалы білмеуі мүмкін тобырлық мәдениеттің өкілдерін я, режиссер ретінде танып жатыр олардың киносын ағылып барып жатыр сондықтан енді ол ондай жерде қандай тіл болу керек тілдің обалы сауабы мынау ұлтқа балау мына сөзге боалау деген жоқ Олар ғана неғұрлым әлгі жаргондармен сөйлесе орысша араласып қазір орысша араласып жатқан көшенің тілі көшенің тілін бұлар бүкіл өнерге алып келді мына тыңдарман деген қызық жаңағы олар неғұрлым жамандыққа қарай жүгіреді де өзі адам табиғаты солай мысалы бала кезімізде айтады ғой жақсы бол жақсы бол дейді бірақ жас кезінде адам өзі темек тартуға наша шегуге шашығу... ит қорғанғ көш дейді ғой иә ит қорған жерге көті деп содан біздің мына жастар барлық осы мына қорған жерге ауып кетті кезінде осы мен өз ағаммен көп сұхбаттастым иә yeah. көп жерде көп тапсырмасын орындадым сол кісі айтатын біздің қоғамдағы басты бір кемшілік мемлекеттік реттеу жоқ дейтін реттеу yeah, Ө, болды yeah. Қалы, ол заманда болдып еді ғой бірақ белгілі деңгейде болды ғой иә мысалы ол кезде ал енді сол заманда ол мемлекеттік реттеу болмаса қыз жібек шыға ма иә yeah. мысалы енді қыз жібекті қараңыз бүкіл ұлттың элитасы жабылып түсірді ғой қызжібек yeah. солай емес пе yeah. сәке фонограмманы айтып ватырсыз иә yeah. фонограмманы осы кеше ғана оқыдым парламентте әйтеуір мына мәдениет министрлігі өткізіпті фонограмма туралы заңды енді анау концерттерді ұйымдастыратын кезде шығатын кезде фонограммасы бар ма жоқ па соны хабарлау керек бізге алдын ала деп айтыпты мысалы енді ол қалай болатынын білмеймін нәтиже сіздің айтып отырғаныңыз енді мынау бір рухани эпидемия ғой бұл иә дідіңіз ба бұл енді қалмайды соның мына киноның күйреткенін айтамын да иә көрдің ба классикалық кинолардан жұрт ауып олар бәрі мына кинотеатрларға алды бүкіл мына ә, барлық неге салаға қанат шайып алды ғой байқап отырсаңыздар ұлттық идеологияны ең жүрдік насихаттайтын екі нәрсе болды бол музыка сосын кино, кино. ұлттық идеяны иә yeah. музыка міне қаршадай берген қазір барлық жерге абайдың әндерін қазақша айтқызып тіл жатыр. біздің өзіміздің киноменен Ө, biz, жаңағы жағы, біз жаңағы жарқыл жұрқылменен жаңағы сіз әлемді таңғалдыра алмаймыз еш уақытта біз голливудтан асып түсіру мүмкін емес ал біздің өзіміздің ұлттық ыыы қасиетімізбенен ұлттық жаңағы ы ә, мысалы салт дәстүрімізбенен үлкенді сыйлауымызбенен сөзге тоқтауымызбенен мысалы ердің құнын екі ауыз сөзбен шешкен осындай ұлылықпенен ғана біз таңғалдыра аламыз ал енді оны түсіріватқан режиссерларымыз кейбіреулері сондай дүниені түсіру үшін аттың қай жағын қамшылар жағы қай жағы мінер жағы дейтінін білмейтін режиссерлар қалай түсіреді аға мысалы жаңа кеңес үкіметі онда бір қалыптасқан бір тәртіп бар еді солай ғой бір ұлтқа бір артықшылық берілді дегенмен де ол кезде ә, қалай болғанда да қазақ фильм өмір сүрді солай ғой осы күнге дейін қаншама дүниелер қалды біздің жанымызды сақтап отқан қазір сол осы кешегі классикалық фильмдер деп ойлаймын мен кейінгі бірлі жарым қосылған үшін үшін. дүниелер таяуда бір ағамыздан естідім осы қыз жібек фильміне қатысқан соның басы қасында жүрген бір ағамыз былай деп айтты дейді қыз өзі жақсы фильм екен ғой деп айтады дейді мысалы бүгінгі біздің тақырыбымыз киноның түлі бірақ оның түрлі себептері бар біз сондықтан мынау жан жақтан бұл тақырыпқа ә, әр қырынан келіп жатқан себебіміз мына фильмдердің бір ерекшелігі жаң музыкасын басқасын былай қойғанда сол жаңағы омар бауырым айтпақшы мына бір сөзінің өзінен есте қалатын қыз жібекте сырлыбайдың бір сөзі бар ел бірлігі деген сөз ұялайды ішімеге деген мысалы енді ана сөзді екінің бірі айтады қазір о бекажан мырза сен сөзді бөле бердің ғой әркім қазір тұрмыста күнделікті тіршілікте басқа бір жағ ал енді сол кино болмаса сол сөз қалап қазақтың баласы сол сөз айта ма ал одан кейін қараңыз менің атым қожада ас жесең асықпай же деген бір данышпан өзі сүйекке қақалып өліп дейді жасай берсін жасай берсінс жұмағұлды былай қойғанда мысалға ал ал енді мына бір фильмдегі сөз мысалы мына ақырғы аманатта мынандай сөз бар е бұл қазақ кісі өлтіріп отырып та кісілігін сатпақ дейді хайуанға жасаған қиянатың да жібермейді деуші еді адамның қиянаты қайдан жіберсін құлыным дейді ақырғы аманатта өтелмеген парызды мынадай мылтықпен мен, мен құмырсқаның құлағына тигіземін ғой дейді соғыстың соңғы жылы деген фильмдерде мен мынау журналистикаға баспасөзге байланыстырып айтайыншы мынау правда деген газет болды сол правдада үлкен бөлім болатын стилистер отыратын олар ана правданың бүкіл мақаласын бүкіл тілін бүкіл сөзін бәрін жөндеп отыратын құнттай қыып правданың өз тілі деген правданың иә өз, өз тілі ғой енді бірақ сонда да тіл дұрыс болатын тілді дұрыстайтын білдіңіз ба бі? тобыр дедіңіз ғой енді yeah. тобырлық мәдениеттің өкілдері деді ал енді осылардың ішінде де бір осындай тірлік істеуіміз керек қой мынаны жұрт көреді ғой ел көреді ғой деген бір бір комиссия ма бірдеңе болмай ма бір қаперіде келмей ма осылардың жоқ мына бұл жерде мынандай бір мәселе айту керек та мына киноның тілі дегенде мысалы мың тоғыз жүз елу төртінші жылы шәкен айманов тұңғыш өзінің фильмін түсірді ғой мына махаббат туралы аңыз yeah. деген міне содан кейін осы біздің киноның тілі тоқсаныншы жылдарға дейін жақсы келеді О, жасаныз, үткені, ол шолып жасасаңыз өйткені ол заманның адамдары енді бәрі тіл білетін қазақтың кәдімгі тілінің қайнарынан қанын ішкен адамдар еді ыыы ә сол кездегі режиссерлардың барлығы өзі де жаза алатын мына қазір бір ақ режиссер қалды өзі жаза алатын өзі түсіре алатын сәкен ағамыз иә мына қажымұқан түсіріп ватыр дейді мысалы сосын енді сценарийде қажымұқан ұзақ сонар сөз айтып тұр дейді да жаңағы солай олай емес қой былай қой деп енді бір сонда шәкен айтты дейді ей қой сөзді қажымқан саған сөйлеп солай тұрып алады дейсің ба сөйлеп боғын езіп көрің тұрайын де болды тамаша ғой жаңағы қажымқанға жарасады ғой міне сондай режиссерлар болды Сон, мына қарасаңыз сол мына тоқсаныншы жылдарға дейінгі сексенінші жылдардың аяғына дейін біздің қазақ киносының тілінде мін жоқ өйткені ол жерде барлық жазушылар отырды мына бақылау өзі керемет болды алихан ысқақовә асқарсоағой әбіш кекілбаев ылғи ығайысықа содан кейін қызықты қараңыз ыы тоқсаныншы жылдардың кезінде новая волна деген екінші толқын келді қазақ осына yeah. бұлар енді көбісі мынау ыыы ә, партократтардың мәскеуден бітіріп кел солобьевтың клас иә соловьевтың өзі солобьевтың бір сөзі менде есте қалды осы мына республика сарайына келіп сонда ол кісі былай деді мен бұларға ұлттық фильм түсіріңдер деп айтқанмын деп солай бірақ сөзімен ақ ол өзінің шәкірттеріне риза еместігін білдірді осы жаңа толқын келгеннен кейін оның ауылдан барғандар болды мына сияқты жақсылар мына талғат айтқан сөзі сол соны осы жерге келіп айтты иә сәбит құрманбеков соның өзінде көңіл толмайды ал енді қалған режиссерлардың барлығы біздің ұна, қазақ киносының тілін да бет бейнесін де толық өзгертіп жіберді ғой біздің мына ұлттық сипаттан айырып қазақ киносының тілін аздырудың алғашқы қадамын солар бастап берді сонда біздің мына тоқсаныншы жылға дейінгі фильмдеріміз бұл классикалық тілде түсірілген содан кейін біздің тіліміз бұзыла бастайды мен тіл өзі қоса азат қазір біз соны ескермей жүрміз өйткені орыстың тепкісі өтіп кетті одан кейін мынау ағылшын келіп жатыр тіпті жүргеновке бітіріп жатқан балалардың өзі тіл білмейді сосын мен айтамын сен қобланды батырды оқыдың ба жоқ дейді сен ааыс батырды оқыдың жоқ дейді сен өзі ертег оқыдың ба жоқ дейді е қалай сонда сен кішен киноға актер боламын дейсің жоқ енді біздікі актерлік қой дейді әй енді сен ананың бәрін ал сен ана қайрат байбосымовты тыңдадың ба иә yeah. жоқ дейді сонда оның бәрін бойына сіңірмеген сүйегіне сіңірмеген адам қалай актер болады қазір сонда қараңыз режиссердің өзі тіл білмейді актердің өзі тіл білмейді сценарист мысалы біз жазып жазып береміз мен сізге бір ақ сөз айтайын біз жазып береміз кәдімгі майын тамызып бірақ соны айтқанда анау тұтығып сөйлей алмайды ана, ана сөзді сіңіре алмайды мына жүрегімен айта алмайды иә yeah. мысалы мен көрдім мына тіпті театр актерларының ішінде дәргейіне келтір дейді мысалы ана қазақ хандығында менің дәргейіме келтіріңдер қан айтады да сонда ол не сөз дейді да ой дәргейіне келу деген енді ті театр актерісіз ғой соны білмейсіз ба бірінші рет дейді ал енді бір ауылдан шықты деген бір қызымыз ғай берең қыршілттен деген сөзге тілі келмей жарты күн түсірдік тоқсаныншы жылға дейінгі дейін енді дейін, тамдымдап енді ол кезде де да білеміз сценарийлер қазақша жазылып орысшаға аударылатын ал Ау, қазір сценарийдің бәрі мен мына түсіп жүрмін сериалдарға бәрі аударма аударма аударманың өзін енді кім аударғанын білмейсің анау шоқпыт шоқпыт әлгі ә, тікелей сөзбе сөз, сөз аударылады жоқ енді мына ал оны айтатын ана түсіп жүргендеріңіз кешірңіз мен сол жерде талай адамдармен қырық пышақ болып ұрысқан де болды айналайын сен тіл білмесең не қыласың жарайды орысша жақсы сөйлейді екенсің енді орысша түспейсің бе ешқандай саған қатысым жоқ сен менің әкемді өлтірген жоқсың бірақ менің тілімді менің ана тілімді қорлау ол маған дұшпандық Какова архитектура удивительной Азии? Секреты реставрации ценного наследия. Картины гениев мировой живописи. Известные музеи и галереи искусства. Смотрите на телеканале «Абай». О нем говорили, что он воспел жизнь народа и постиг его душу. Курмангазы – это патетика, это страсть, это сила. Его каждый кю – это его биография жизни. А кю сарарка по праву можно назвать гимном всей дамбровой музыки на сегодняшний день. Вот этот кю просится в оркестр, как будто он говорит «Играй меня в оркестре, играй меня в оркестре». Әрсең бі кізде, болады, болады. Ұғында, Қазушы, әр сенбі сайын мықты жазушылар жанрға байланып қалмайды абай телеарнасында абай қазақты сынады деген кезде абайдың өзіне секемденіп қарап қаламыз қара ойлағандық болады бүгінгі бүкіл типаждарымызды берген жазушы ол бейімбет ондай мәнсіз кейіпкерге біздің қоғам дайын емес бұл мәселеге әр қырынан қарауға болады ғой деп ойлаймын іркер бағдарламасы абай телеарнасында бүгін астау жасап шығамыз әсемпаз болма әрнеге мына аспапты жасаған кезде бүкіл жан дүниесін салып жасайды осы дина апамыздың ойнаған махамбеттердің ойнаған домбырасы осы құрманғазының бүкіл күйлері осымен шыққан жалпы біздің аталарымыздан ешқандай амал қалмаған өнерпаз болсаң арқалан армандарға жетелейтін менің осы жұмысым бұның бәрі енді шеберлердің өмірден алған ә, тәжірибесі шебер бағдарламасы руханият бағдарламасының бұл жолғы хабарын біз киноның тілі деп атадық есімде жоқ бір режиссердің бір сөзі бар екен мына шетелдік осы голливудтікі ма біреудікі болу керек содан сұрапты жақсы фильм түсірудің кілті неде өзі қайда деп өзі жақсы фильм қайдан шығады деп сонда айтыпты ол сценарий сценарий және сценарий депті негіз да енді ал енді ол тек қана сценарийғе байланысты емес қой әрине енді бірақ ең бастысы сол деп отыр іргетасы ғойысал ірге тасы ал енді сіз қараңыз баяғыда сәке өзіңіз жақсы білесіз жетпісінші жылдары осы лениншіл жаста Ға, мына қыз жібектің сценарийі жарияланды халыққа ұсынды халық талқылады оны ананың тілін ішіндегі оқиғасын басқа жағдайларын осы асекеңдер асқар бір кәдімгі сол сценарийменен қырғын жұмыс істеді шалдың өзімен айқас сексен пайызы диалогтардың и қазір айта беруге болады бір. асқар сүлейменовтікі кейбір фильмдерде өзі бір бір сценарист емес жаңағы режиссер да қосылып кетеді үш төрт сценаристен қосалқы авторлари қосалқы ал ал енді шо, омар мырза айтпақшы бұл содан кейін өзі орысша жазылады одан қазақша аударылады аударма тілі болады оны үш төрт адам жазады тағы енді бұл жерде қандай тілді іздеуге болады бірақ жүрген ә... кезде бір тіл таңдайды ғой біз ойлаймыз ой көпшілік анау а, тобыр көрермен деген жалпы оларға не бұрсаң да жаңағыыыыл кешіріңіз олардың арасында да талғамы жоғары жаңағы көзі қарақты адамдар екінің бірінен шығады бірақ олардың айтқан сөзі жетпейді қазақ әлгі қызыл шоқтай қарыған қазаққа сөз дарыған деп біздің өзі әлемге ыіы танытудың өзі тілімізден тілдің қасиетінен мына біздің ауыз де соншалықты мықтылығы анау көне заманнан бері қарай өлмей әлі күнге жалғасып кележатқанның себебі де сол ал соны өнер тіліменен мынау кинода театрда ти, мысалы айтпасақ оны кім айтады мысалы біз айтпасақ кім айтады күннен мен өі қорқамын барған сайын біздің тіліміз өліп барады мен мысалы мына затты қалекеңе әперіп жібердім дегенді қазір әперіп жібересің ғой осындай бірдеңе келе қаласың ғой деген болады ма иә бір сондай бір сұмдық сөздер шықты тақырыбымыз киноның тілі болғаннан кейін ә, мен енді осы тақырыпқа тағы да тұздық ретінде енді ереке өзіңіз де мынау тарихи фильмдерге қатысып жүрсіз оның тілін түзеп жүрсіз көп еңбек сіңіріп жатрсыз барлығын білемін сатыбалды өзі сценарист өзі режиссер осы кісі қалды деп айттыңыз оныңыз да рас иә кеше таласбек әсемқұлов деген азамат өтті өмірден мына тақырыбымызға тұзық үшін әрі қарай кішкене сіздерге серпін беру үшін мен мына соңғы жылдары енді ол басқасын былай қойғанда мына бір жан менен құнанбай үлкен жетістік деп айтуға болады кинода мысалы ұлттық фильм иә ұлттық фильм таза кәдімгі өзі таза ұлттық қайнардан қайнап шыққан кәдімгі нағыз кәдімгі осы халықтың көкейінен қонған фильм деп ойлаймын ал енді соны кішкене бір серпілу үшін сонымен таласбектің бір сөздерін оқып шығайын рұқсат болса жауға баратындай жасанып алыпсың ғой дейді сөзден жеңген адамның аты бәгіден келгенмен дейді атқа батса алтын ерді отқа жақ мен алладан алшақ кеткен жоқпын ер азаматтың ары тапталып жатқанда бір қатынның өлімі соның садақасы менің қолымдағы арқан наданның жүрегіндегі кісен дейді ер мұраты қатын қартайту дейді мөлт көз жасыңнан күміс көремін дейді қарағым біржан не, не көрсең де еліңмен көр ұрғашы көп ел біреу дейді сәбит оразбаевтың әлгі би жаңағы айтатыны ғой біржанға келе жатқанда қыстың күні күн шуағы жылт етсе жер соған кәдімгідей алданып қалады дейді мен де сондаймын мына мизамбөкке байланысты айтқан сөзі ғой кімнің біржанның біржаның айтатынбриә айтатын yeah. сипалап отыр ал енді осындай фильмді көргеннен кейін осы сөзді тыңдағаннан кейін адамның жаны нұрланып кетеді ғой осы фильмнің тілі дұрыс ә, болу үшін тек қана осы мықтылар ғана бір фильмге түсу керек болды мүмкін емес қой мысалы режиссері да сценарисі де актерлары да барлығы танымал болуы ал енді соны ары жалғастыратын ә, осы баладан бірдеңе шығады ау деп соған тартпаса бұл әрі жалғасын таппайды ғой сондай емес пе сол үшін баулу керек сол үшін тәрбиелеу керек ал енді мысалы өзіңіз, өзіңіз қазір мінекей біз айтып отырмыз бұл да бұрыннан да айтылып келе жатқан дүние газеттерде там тамдап айтылды жазылды басқа жерлерден де беріліп жатыр мынау бір шек бір неге келтіру керек өйткені қараңыз мысалы әркім өзінің мамандығымен жұмыс істесе қазір енді жаңа фонограммамен шығып алған тағы да айттық енді сол кісілер өздері сценарий жазады өздері режиссер содан актерларды көшеден алады мысалы оған ө, жаңаға жаңағы профессионал актерлар түсіпватқан жоқ көбіне неге десеңіз енді оның да бір себептері бар ол мүмкін ө, артық ақша төлегісі ол мен мысалы менің нанымды тартып жеп деп айтып отырған жоқ жалпы мынау жаның ашығаннан кейін айтасыз қазір ә, жарайды күлді адам мынау ә, екі оттың басы ошақтың қасындағы сөздерменен жаңағындай сценарий жазылып сонда кино түсіріліп жатыр мұны кішкене тәртіпке келтірмесе тізгіндемесе бұл кеткені кеткен кетті осы жақында осы бір бір жылдың төңірегінде мәдениет министрлігінің жанында қазақ киносын қаржыландыру ә, орталығы ашылды содан эксперттік ә, комиссия болды сонда мен ермек тұрсынов сол он төрт адамдай сол бірінші күннен бастап енді мен жаңа өздерің айтқандай қазақы ауылдың баласы мен ғой мынау басын оқытыңдар ғой дедім да ішінде енді бәрі орыс тілінде көбісі өзіміздің қазақтаи yeah, yeah. өкімет бізге қазақ ұлттық киносын өркендету үшін қаржы бөліп отыр екен енді сценарий талқылаған кезде әр сол төңіректен қарайық ұлттық кино ұлттық қазақтың ұлттық қазақстанский кино қазақстан мен айттым қазақ ұлттық киносына деп жазылған қазақстандық кино деген болмау керек қой қазақ киносы болу керек қосодан іра қазақ киносы деп тұр ғой пичингтен өтіп қаржыландыруға ә, ә, іріктелген фильмдердің тізімін қарадым сосын кейін әрқайсысын оқып шықтық қазақ тілінде жазылған бір бес алты сценарий болды оны оқыған мен және ермек сосын әділхан кім ә, адай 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 иә қалғандар орыс тілінде менен кейінгі жастар алдымен ішіндегі үлкен сен екенсің ақсақалым деп жүрсі айғарадың ба деп менен сұрайды сіздерден емес менен ал енді мұндай жерде тіл туралы әңгіме қайдан болсын дейсіз ғой бұрын қазақ фильмде кәдімгі анау өзінің көркемдік кеңес болатын ал енді сондай құрылым бар ма қазір жоқ фильмде енді қазір эксперттік комиссия бірақ бұл жерде бір мәселелер бар мысалы кейде режиссерлардың өзі мына жаңа сіз айтып ватрсыз ғой тағы да сценарий тағы да сценарий тағы да сценарий бірақ соны жүзеге асыратын сол сценарийді кім режиссер а жаңа мына досқан жолдасо ол ұлттық режиссер деңгейіне көтерілген адам өйткені ол жаңағы мына кіммен таласбек марқұммен тіл табысып жоқ мен соны айтып отырмын ғой міндетті өзі. түрде өзі. сонда біз ұлттық фильм түсіру үшін мысалға барлығы ұлттық болу керек па мысалы жаңағы қайраткерің де бүкіл жаңағы сол фильмді жасайтын адамдарың да барлығы солай болу керек өйткені мен сізге айтайын қазір мысалы досқан жұлжақсынов талысбек әсемқұловты түсінді екеуі бір бірін түсінді екеуі де да, ауылдан шыққан қазақтың ә, мына бүкіл дүниетанымын игерген қазақтың тілін қайнарынан қамып ішкен адамдар бұл сосын бұл екеуі ұлттық фильм жасай алды мен осы фильмге қатыстым мен де сонда редактор болдым жұмыс істедім ғажап жарасым болды енді тандем дейді н қазақ хандығының бәрі сенің үйгінді... иығыңда енді ол қазақ хандығы төрт жыл жүрдім бірақ бір мәселе бар мысалы сол режиссер өз ұлттық режиссер болу керек сіз оған қандай шедевр жазып берсеңіз де режиссердің санасы ұтып қолмайсы ол фи... оны түсіре алмайды өйткені Анан, анан тереңінен бойлау керек қой кейде мысалы режиссерлар дауласады мынау тым әдеби болып кетіпті мына сөзің тым қазақи болып кетіпті өйткені менің көрерменім жастар олар, олар, олар сенің бұл сөзіңді түсінбейді дейді сонда сен басын ұстайсың сонда бізді қорғайтын адам жоқ мысалы мен қаншама мен тіпті бір фильмнен кетіп қалдым өйткені бір сөзіңді айтасың енді мынау былай сөйле жоқ ол оны ешкім түсінбейді дейді оны өзі түсінбегеннен кейін енді ол ойлайды ғой ешкім түсінбейді деп а бірақ сұраса ана жерде бәрі түсініп Ал енді режиссердың айтқаны бола берсе қазір бізде ұлттық режиссер қалмауға айналды мінекей соңғы біздің ұлттық режиссерларымыз мына рүстем әбдірашев пен ақан сатаев міне осымен бітеді мен сізге шынымды айтайын мын жасұлан сосын данияр саламат а данияр иә олар жебек, олардың жағдайлары болмай жүр yeah. сценарийлерін өткізбейді yeah, мына елзат ескендер деген Жақсы, жақсы, мына осы бір төрт бес шоғыр бар мына ә, сатыбалды ағалардың ізін басқан yeah. енді біз оларға мемлекет қамқорлық жасау керек біздің қазақфильмді сақтау керек қазақфильмді мына ұлттық статус тұрғысынан сақтауымыз керек содан кейін оған мына мемлекеттің өте қамқорлығы керек мына президенттен бастап сосын мына қазақ тілді мамандарға қамқорлық керек қазақ тілді ұлттық режиссерларымызды дайындауымыз керек жаңа дания саламаттар әлі әлеуеті бар режиссерлық елзат ә, ескендер деген кореядан бәйге алып келіп отыр сөзің самалы дейді ғой сөзің самалы кетіп қалған қазақтан ол кинода да біз әдебиетте де журналистикада да бәрінде амалы қалған біз қазір амалдап қана жүрміз амалмен жүрміз сөздің сондықтан бұл біздің ұлттық проблемамыз бұл жалпы кинода емес сондықтан бізге бұл мемлекеттік деңгейде бұған бір үлкен аорлық керек қамқорлық керек өйткені сол жақта бір комитет па департамент отыру керек бүкіл барлықоны түсінетін жігіттер отыру керек иә осы енді бір нәрседен үміт етуге болады осы мынау өткендегі жолдауында мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы мына ұлттық деген ұғымға көбірек мән берді иә менің ойлауымша сондықтан өзі әр мемлекетте өзі әр салада кәдімгі ұлттық мәртебеге көтеретін нәрсе көп емес қой сондықтан кино да ұлттық болу керек қой енді ұлттық үлкен мәртебе мемлекет басқа жол жоқ біздің қазақ сияқты мына шәміл имам шәміл айтады ғой мына кіші халыққа үлкен қанжар керек деп иә бұл қазір бейбіт өмірге лайықтасақ бізге қазаққа осындай үлкен ұлттық фильм керекмына орысты қарасаңыз енді орыстың мектебі енді ол күшті ғой енді айтары жоқ ұлы мектеп қалыптасқан yeah. тіпті қазіргі сериалдардың өзі де енді ол түсініп көруге болады мынау шын өмірдің өзінен алынып жасалады барлығы да ал енді бұлар кешегі анау тарихи сериалдар тіпті керемет тұлғалардың бәрін түгендеп бітті толстойдың соғыс және бейбітшілігі дейік анна каренос дейік uh -huh. тағы басқа кім осылардың қарасаң орыстың әрі кеткенде қырық елу жылдық қана тарихы қамтылады осында иә yeah. ал енді сіздер қол қалған қазақ хандығы мысалы көшпенділер қазақтың бес жүз жылдық тарихы ғой солай емес пе yeah. иә мысалы қазақ қандығын. бізге жаңағы өнер емес керегі оған кеткен ақша болып тұр ғой жаңағы сосын уақыттың түрі анау иә менімше сондықтан меніңше енді бірақ жолы мемлекеттік деңгейде ұлттық киноға күрт бетбұрыс жасамаса меніңше жағдай өте мүшкіл болады ғой деп ойлаймын yeah. өз соған келе жатыр өйткені yeah. әлем жарысып жатыр ғой қазір бәсеке yeah. біз енді ештеңемізбен бәсеке алмаймын, алмай, бірақ тез әлемге тарайтын кино ғана қазір мына жауынгер жанр бұл музыка мен ә, мына кино екеуі алдыңғы шепте бәрін бұзып өтеді бұлар yeah. сондықтан бізге дұрыс біз, біз сияқты аз ұлтқа осындай үлкен кино керек ұлттық кино ұлттық музыка ға. керек біздің музыкамыз міне бұл өзі егіз сияқты музыка азып еді кино да азды мына сөз д азды бұл үштік міне біз қазір осының осы үштіктің азу дәуірін жатырмыз бірінші сөз азды ыы музыказды осы үшеуі біздің ұлттың мына руханияттың қорғаныс қабаттары ғой жоқ актерларға ақша берген емес иә өздері ақша беріп түсетін актерлер бар актер емес ол мінекей ол актер емес мына қазақ тілін жаттап ә, ә, алып айтып тұратын ә, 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 да, менің ағылшынша сөйлегенім сияқты сондайларды көрдік ондайды көрдік мысалы жалақтап бизнесмендер келіп тұрады мына ана жаққа ақша беріп оны басымыздан өттіне сатыбалды аға иә бір ыыы ә, сериалда ә, сонда енді біраз сериалға түстім ғой бір жігіт келді тексеруді ойнайды қасында бір жігіт бар қа, ә анау менен бір күніміз өтті бір екі ауыз сөз айта алмайды қазақша өзі қазақ сосын мен кімге айттым мына жігіт сайрап тұр ғой қасындағы мынаған бере десем ойбай тұршы дейді не болды ол біздің спонсорымыз мына неге ақша төлеп жатқан адам мінекей сонда, сонда ол өзі түскісі керек. ол актер емес ол да бизнесмен ол да проблема қазір ал енді сол ә, мына ә, мысалы қазіргі құрал халыққа деген мысалы бір тәрбие құралына айналып бара жатқан қазір газет екі үйдің біріне бармайды қазір оны он өздеріңіз жақсы білесіздер баяғыдай газет оқитын қазір жоқ ал енді енді мына көк жәшіктен бәрі қарап отыр ал енді қазір сол жердегі сол сериалдардың тіліменен қазіргі балалардың ауылға далаға барсаңыз да қалаға барсаңыз да жаңағы тілдеріміздің шорқақтап жаңағы тіздері латтай болып кетіп бара жатқаны соның тәрбиесі енді осылай сөйлеуге қойыртпақ мына орысша қазақша араластырып сөйлесек күлдіреміз дейді икүлдір бүлдіріп жатқандарын білмейді Қосын, осындай дүние құртып жатыр сосын актерлардың мысалы жүргенін оқытады дейді мен сан... сахна тілі бар ғой yeah. сонда сонда бар, мен сахна тілі өтесіңдер ме десе өтеміз дейді бірақ ол қазір жас актерлар сахна тілін оқитын адамға ұқсамайды мен мысалы салыстырамын мына сіздің замандағы сахна тілін оқығандар бұларда мін жоқ міне осы кісілердің буыны одан кейін мына ал енді мына кейінгі буындардың сахна тілі жоқ журналистика факультетінде оқыдық сол кезде журфак бір университеттің ішінде университет сияқты болатын сәке үнемі анау бесінші қана кәдімгі теңселіп тұратын азаннан кешке дейін осы мына қазақтың кейінгі ұлы классик болған ақындары жазушылар бір сонда жүретін мұғалімнің ең нашары дегеннің өзі анаунеге студентке не оқу керегін жаңағы бағыт бере алатын сен мынандай кітапты оқы сен мынандай нені оқы деген мысалға соны мен ойлаймын осы мына тілдің нашарлығы жаңағы актерлардың жай сөздің өзін айта алмауы сөйлей алмауы қазір мына сахнада қарап отырсаңыз шыққан актер сөзін жұтып қояды тілін ол кино түгілі театрдың өзінде бар ғой э, театрда айтып отыр мысал мен соңде, театрға, театрға барамын мен таң қаламын yeah. ал енді сонда мынау әдебиет деген бар ғой енді иә ал соны неге мысалы жүйелі түрде мысалы абай жолын жарайды күрделі болсын бөліп бөліп мысалы оқуға болады ғой деймін да мен енді мысалға қаншама енді мына да, тілге өзін бейімдеу үшін бала ана тілдің құдіретін түсіну үшін сөздің құдіретін түсіну үшін деймін да сондықтан меніңмше ондай талап қойылмайды ғой деймін ондай талап қойылма жоқ талап қойылмаған, қойыл. қойылмаған күннің өзінде актер боламын деген адам мысалы өзіміз бала кезден оқыдық қой біз бір саналы түрде деймін ба бейсаналы түрде әйтеуір оқи беретінбіз ал қазіргі ондай болмай тұр ғой оқырман деген жойылды Қазір... баяғы біз театрға баяғыда осы біздің жанымызда алып қалған осы алматыда мысалы мынау әкем театры енді қазір әуезов театры ғой елдің алдында әкем театр иә yeah. содан кейін мына халық университеті болатын иә yeah. рахманқұл бердіба Рахман ағамызиә yeah. yeah, міне осы сосын мүсіреп театр болады осы үшеуі ғой өзі иә yeah, басқаны енді ұштаған осы ұштаған бізді алып қалды бұл кешенді проблема мына кинодағы тіл мәселесі сол иә иә соның барлығын біз кәдімгідей әлгі лупамен қарап біздің мына мемлекет шешу керек өйткені бұны шешпей біз мына ұлттық руханиятты апатқа ұшыратамыз бұл кино апатқа ұшыраса одан кейін ее бермейді біздің мына музыка апатқа ұшырады біз оны мойындауымыз керек қазір ақан серінің де әнін тыңдамайды біржан салды да мұхитты да де ешкім тыңдамайды өйткені мына құрт сияқты мына неге түскен киізге түскен қара сияқты фонерщиктер бәрін жеп қойды ал енді енді осы киноға қазір солар шабуыл жасап жатыр бір сұмдығы олардың көрермені көбейіп бара жатыр ал енді қазір сатып алдағы классикалық бір фильм түсірсінші ол шетелде талай жүлде алды ғой шетел жүлде берсінбәр бірақ оны қазақ қоғамы қабылдамайтын деңгейге жетіп қалдық тағы бір сөзімді айтайын мына өзбек те армян да грузин да бәрі енді киноныұл ұлттандыруға киноны мемлекеттендіруге қадам басты бұл енді мемлекет саясаттың бір авангард болып жатыр олар үшін алдыңғы шебінде жүретін алдыңғы шебінде өйткені біздің мына шетелге киномен ғана әскер кіргізе аламыз кино қазір әскер біздің енді голливуд жаулап алды иә голливудыңыз енді олл жа жүз жылдық тарих бар ал енді мына басқа мына кәрісті қарасаңызшы мына қытайдың анимациясы қазір әлемді жапырып өтті қытайдың өзінің тарихи сериалдары жапонның иә жапон сондықтан біз ел боламыз десек мына ұлттық ә, біздің өзіміздің тұтастығымызды сақтаймыз десек тілімізді дұрыстаймыз десек өзімізді ұлт ретінде әлемге танытамыз десек киноға біз үлкен басымдылық беру керек саясат кино саясат деген болу керек оның ішінде тіл және ұлттық режиссер деген нағыз саясат қой иә екеуі бір жүру керек содан кейін қазақ фильмге ұлттық статусты беру керек қазақ қайтадан қайтадан қазақ қазақфильмнің бүкіл өзінің бұрынғы игілігі бар ғой шәкен айманов атындағы ұлттық кин иә мына қыз жібекті қазір бәріі мақтаймыз ой керемет деп бірақ қыз жібекті есіңізде болсын ол өз заманында ешкім мақтамаған біз бала yeah. болсақ та соның шет жағасын көрдік міне кейін ұрпақтың бойына сіңіп мына біздің толқын сіздің толқын осыны осымен өсіп келгеннен кейін ол әр сөз бізге ыстық қанат сөзге айналды көрдіңіз ба енді ертең мына қазақфильмнің барлық киноларында тіл жоқ деп айтуға болмайды бар олар бірақ көрсетілмей жатыр сатыбалды айтқандай yes. олар насихатталса біздің тіліміз де ертең о ол, ол да кейінгі ұрпақ оны айтады ә, мен кейде мынау квнда көріп қаламын осы мына мың баланың сөздерін мына қазақ хандығын өздерінше айтып жатады да сондай мәселелер сонда мен айтайын дегенім мына жүргеновті қолға алу керек өйткені ауылдан алу керек актерді мен соны айтайын ауылдың баласы режиссерларды әсіресе сосын мына режиссерді оқуға қабылдау деген бұл өте үлкен Ә, бақылаумен жүзеге асу керек ал енді сол ауылдағы баланың өзін кім іріктейді мысалы кім таңдайды иә yeah. ол ауылда қазір балаға қарайтын шама бар ма мысалы талантты баланы мысалы іздейтін табатын ол мен осындай ұсыныс айтқанба баяғыда осы неше түрлі конкурстар болатын мынау yeah. байсейітов атындағы ыыы ә, одан кейін мына әміре қашаубаев атындағы осы мына бекболаттар кімдер содан шыққан кезінде yeah. қазірде сала. бар бірақол елдің ішінде жоқ қой жоқ қанеке ол кезде ауылда мысалы әр ыыы әрбір ауылда ыыы ә, анау совхозыңда да мектебіңде де көркем өнерпаздар үйірмесі деген бол болды шығатын. өзі кезең кезең болшы шды өнерпаздың бір ауылдан алматыға жететін бір сатылар болатын қазір ол сатылардың бәрін сындырып тағы да айтамын мынау фанершиктер заманы бәрін мына пұл соққымен құртып жүрді баяғыда бұлақ көрсең көзіді аш деген yeah. арнайы бір республикалық кәдімгі бір не yeah. болатын конкурс болатын yeah. онда сізге айтайын онда кімнің әні айтылады онда ақансерінің сәкеннің жаңағы мұхиттың кененнің әндері айтылып жатады ал қазір енді ондай конкурс өткізіп көр осы мына фонерщиктердің әлгі шетелден плагиат жолмен ұрлап алынған әндер айтылады мінекей біздің мынаның бәрін үзіп тастап отыр осының бәрін біз қайтадан қалпына келтіруіміз керек бұл өте үлкен идеологиялық майдан ке осы жерде жаңағы енді не айтуға болады деген енді ой тұстап отырсыз ғой мен айтайын деген осы мысалы киноның тілі деген тақырып көтеріле берсе бұл да жауыр болып жаңағы біздің жалпы неміз сияқты қала береді тапталып таптаурым болады да қалады сондықтан осы айтылған дүние қолға алыну керек ол қайта қайта проблема болып көтеріле бермеу керекн қосып қосыптұлғалар керек та тұлғалар жүзеге асу керек т анау былтыр шала шарып әйтеуір жиырма жылдай күресіп жүріп өткізе алмай кино туралы заңды қабылдаған сөйтсек шала шарпы болды қайтадан оқып шықсақ сонда қазақ киносы туралы заң ғой иә фильм шәкен ағамыз атындағы қара шаңырақ фильм туралы бір сөз жоқ бір сөз жоқ соны біз қазір ә, комиссия құрып ә, жаңадан бір өзгерістер енгізуіміз керек деп жатырмыз Қазақ фильмге ұлттық компания деген баяғы он шақты жыл бұрынғы атын қайтару керек сценарийлердің бәрі қазақша киностудияның жанынан көркемдік кеңесті жаңарту керек ұлттық кәдімгі өздерінің авторитеті бар жазушылар редакторлер, болып солар қадағалайтын сонда ғана бізкиноын жақсы енді өзі әр нәрсенің түптің түбінде бұл отырыс аяқталатынына сенемін деуші еді баяғыда бір ағамыз иә иә не сол сияқты мінекей біз біраз мәселелерді ортаға салдық деп ойлаймын көп әңгіме айтылды бұл бір ақ күнде шешіле салатын нәрсе емес жалпы ұлттық мәселені шешу үшін сол саланың басында менің түсінігімді толғап отыру керек осы ұлтқа жаны ашитын кешегі қазақ киносын басқарған камал смайыловтар сияқты солай ғой сондықтан меніңше тіл мәселесі жаңа дұрыс айттыңыз бұл өте кешенді мәселе бұл жан жақты қарастырылатын мәселе ал енді киноның тілі жөнінде әңгіме бөлек ұлттық кино бұл біздің өміріміз біздің болмысымыз біздің қадір қасиетіміз сондықтан ұлттық кино бұл ұлттың рухы бұл миллиондардың аудиториясы ұлтты шетелге сыртқа танытатын ұлттық кино өнердің қай түрі де біздің бәрі әніміз болсын музыкамыз болсын бірақ ұлттық киноның жөні өте бөлек фильм ол енді шыны керек кие қонған қасиет қонған жер сол киеден айырылмауымыз керек ұлттық киномызды сақтауымыз керек ұлттық болмысты сақтаудың жолы ұлттық рухты сақтаудың жолы ұлттық киноны сақтау рахмет сіздерге